Биыл еліміз Junior Eurovision-ға осымен үшінші рет қатысқалы отыр. Халықаралық ән байқауының талабы бойынша оған Еуропалық хабар тарату ұйымына мүшелердің өкілдері ғана қатыса алады. Хабар агенттігі аталған одаққа мүше еліміздегі жалғыз телеарна. Беделді байқаудың сахнасында өнер көрсетуге үміткер ұлттық іріктеу барысында таңдалады. Ал осы гала концерт алдында 700 қатысушының ішінен оқ бойы озып шыққан 12 жас өнерпаздың дайындығы қалай жүріп жатыр. Тілші материалынан білейік. Ең бас қорықпаңдар. Былтырғы Junior Eurovision-ның жүлдегері ел атынан өнер көрсетуге үміткер 12 жас өнерпазға осылайша шабыт берді. Әнді нақышына келтіріп орындаудың қыр-сырымен бөлісті. Себебі сайыскерлер 26 қыркүйек күні сахнада, яғни гала-концертте халықаралық ән байқауында жүлделі екінші орынға ие болған Ержан Максимнің әнін бірге шырқайтын болады. Ең басы бір алаға сеніп, әнімді жүріппен айтып, халықтың шапағатына бөленіп шықсам болды. Байқауға орай жас өнерпаздар еш жерде шырқалмаған әнді орындауы тиіс. Осы ретте еліміздің үздік композиторлары финалистерге арнап әуен жазған. Әрбір балаға жаңа өзің деңгейінде диапазонында қарап, әртүрлі жанрда композиторларымыз ән шығарып беріп жатыр. Енді сол әнмен осы сайыста 26-сында сол әнмен жарып шығып бірінші орынды алған бала сол әнмен барып қатысады Варшавада соңғы финалға. Композитор Шырым Базарқұлова сайыскерлерге арнап жазған екі әні де, көрерменнің де қазылар алқасының да жоғары бағасына ие болады деген пікірде. С детьми вообще классно работать, потому что... Балалармен жұмыс істеген оңай, олар күш берет, шабыт аласың, нәтижесінде керемет ән пайда болады. Ересек адамдармен сәл қиындау, өйткені әннің шырқалуы, аранжировкасы жөнінде келіспей қалатын тұстарымыз болады. Ал балаға композитор бағыт береді. Ұлттық іріктеудің гала концерті 26 қыркүйекте Хабар телеарнасының тікелей эфирінде көрсетіледі. 12 жас өреннің ішінен жеңімпазды анықтауға қазылар алқасымен бірге көрермендер де атсалыса алады. Оқ бойы озып шыққан жас әнші қазақ елінің намысын қараша айының соңында Варшавада қорғайтын болады. Зайнұр Байжігіт, Болатбек Табылдиев, қорытынды жаңалықтар.